Егемендіктің 30 жылдығы Қазақстан үшін айтулы оқиғалардың бірі. Осы жылдар аралығында елімізде әр салада өзіндік жетістіктермен қол жеткізді. Солардың бірі денсаулық сақтау саласы. Осы орайда еліміздің бас нейрохирургы отандық нейрохирургия жетістіктері жөнінде ой бөлісті. Ақтөбе облысының отандық медицинаға қосқан үлесі де сөз етті. Егер өткен ғасырдың 90 жылдары мен қазіргі замандағы жағдайды салыстырар болсақ, ел дамуындағы прогресс көрер көзге көрініп тұр деп бастады өз сөзін ұлттық нейрохирургия орталығының төрағасы Серік Ақшолақов. Өткен ғасырдың соңғы ширегінде ел тұрғындарының күнкөріс жағдайының қиын болғаны әр салада тоқыраудың азақ алдында тұрғаны белгілі. 21-ші ғасырдан бастап қана денсаулық сақтау жүйесінде бюджеттік қаржыландыру көлемі арта бастады. Соның нәтижесінде елімізде медициналық кластерлер, ғылыми өндірістік орталықтар күннен күнге жанданып келеді. Тәуелсіздік жылдарындағы ауыз толтырып айтарлықтай жаңалықтарды нейрохирургия саласында да көре аламыз. Мәселен, соңғы 10 жыл ішінде ауыр жағдайдағы сырқаттарды емдеу үшін 70-тен аса жаңа технология енгізіліп, 35 мыңнан аса нейрохирургиялық ота жасалды. Соның былай айтқанда шамамен 70-80% бұрында Қазақстанда жасалмайтын операциялар еді. Ол деген не? Біріншіден біздің науқастар шетелге бармай, үкіметтің қаржысын шетелге жібермей, өзімізде пайдаланып, оларға тегін квотаның арқасында көмек көрсетіліп жатыр. Серік Қуандықұлының сөздерінен еліміздің медициналық мүмкіндіктерінің күрделі бас ми қатерлі ісігі сынды нейрохирургиялық оталарды жасауға қауқарлы екендігін аңғарамыз. Мұндай отадан кейін бірнеше күн өтпей-ақ науқас қалыпты өмір салтына көше алады. Сонымен бірге эпилепсия, паркинсон секілді тамыр және функционалды аурулар да емделеді. Өз кезінде еліміздің бас нейрохирургы Ақтөбе облысының отандық медицинаға қосқан үлесіне де тоқталды. Ақтөбе медицина саласы өте жақсы дамыған деп есептеймін. Себебі Ақтөбе медицинаның саласының дамуына өте ықпал ететін Ақтөбенің батыс қазақстандық медициналық университет Марат Оспанов атындағы ол үлте өте ықпал жасайды. Шынында да көп жерде батыс Қазақстанда, басқа Қазақстанның жерлерінде де осы университетті бітірген мамандар әр жерде қызмет істейді. Айта кетейік, Серік Ақшолақ Ақтөбе облысының тумасы, өзінің медициналық қызмет жолын жергілікті облыстық ауруханадан бастаған. Қазіргі таңда ұлттық нейрохирургия орталығының төрағасы қызметін атқарады. Оның қатысуымен бас миы мен омыртқаға 5000-нан астам ота жасалған. Қазақстанда эпилепсияны жедел емдеу технологиясы мен микронейрохирургия негіздерін алғаш болып енгізген де Серік Қуандықұлы болатын. Әлі күнге дейін Серік Ақшолақ отандық медицинаның дамуына және қазақстандық дәрігерлердің кәсібилігін артуына өз үлесін қосып келеді. Нұрболат Досжан, Гүлдана Кәленқызы, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.